Автор Мұқағали Мақатаев. Өмір маған үйретті жыламауды, қиын сәтте сүрініп құламауды, жақсы досты қадірлеп адал болып, жаман достың жағдайын сұрамауды. Өмір маған үйретті сүюді де, күйіктерге жынданып кеуді де, шын сүйген адамдарға адал болып, өткінші бақытты сүюді мен. Өмір маған үйретті ұнатуды, өзімді жылатқанды жылатуды, кінәсізді түсініп кешіруді, кінәліден кешірім сұратуды. Өмір маған үйретті сабыр берді, сезім сенім үмітпен төзім берді, барын берді бұл өмір, бәрін берді. Енді міне қайтарар кезім келді. Өмірден мен алдым ғой барлығында, қалып қойған аламым қалдығында, бұл өмірден сөнетін кезім келсе, қайтарамын өзіне барлығында.